Саламатсыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат, біз бүгін скайп арқылы Сарқан ауданы әкімінің орынбасары Арман Мұхановпен әңгімелесеміз. Арман Мырза, қайырлы кеш, қалыңыз қалай? Менің даусым анық естіле ме сізге? Естіле. Ендеше сұхбатымызды бірден мына сұрақтан бастайыншы. Ковидпен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді? Өздеріңізге белгілі, бүгінгі әлемдегі коронавирус пандемия тарауына Сарқан ауданы аумағында коронавирус инфекция пайда болуымен биылғы жылы бүгінгі аудан әкімдігінің резервінен 29 миллион 811 мың теңге қаражат жұмсалды. Қаражат негізінде дезинфекциялық құралдарға, маска, қорғаныс костюмдерге жұмсалды. Сонымен қатар алдағы уақытта індеттің алдын алу жұмыстарына аудан әкімдігінің резервінен 16 миллион теңге қаражат қарастылған. Жылдың соңына дейін игеріп үлгересіздер ме бұл ақшаларды, әлде игеріліп кетті ме? Ол ақша бүгінге игеріліп жатыр. Екінші толқынға біз толық дайынбыз деп айта аламын. Екінші толқын басталып кетті ме? Әлі дайындалып жатырмыз ба? Жоқ. Екінші толқын әлі басталған жоқ. Бірақ біз дайындық жұмыстарын тоқтатқан жоқпыз. Жақсы. Алғашқы жаңа жаз кезіндегі толқын бар, қазір де басталып жатыр деп жатырмыз ғой. Алғашқыны қосқанда да қазіргі мен аудан халқының қанша пайызы осы ауруға шалдықты, бар ма? Қазір де тіркеліп жатқандар бар ма? Енді пайызбен айтсақ, аудан халқына осы ауруға шалдыққан 0,19 пайыз. Нақты мәліметке келсек, бүгінгі аудан жағдайы тұрақты. Аудан бойынша вирусты алдын алу мақсатында коронавирус тестілеу жүргізіліп жатыр. Жалпы 18 наурыздан бастап бүгінгі күнге дейін 5501 ПЦР тест алынған. Алынған тестер вирусқа оң нәтиже көрсеткен 68 адам 18 наурыздан бастап. Олардың бүгінгі күнге 86,7% және 59 адам сауығып шықты. Екі азаматымыз өкінішке орай қайтыс болды. Қалған 3 симптомдық науқас облыстық ауруханаларға емделіп жатыр. 4 симптомдық науқас үй карантинінде ем алуда. Бұл наурыз айындағы көрсеткіш пе, әлде қазір тіркеліп жатқандар ма? Бұл анау 18 наурыздан бүгінгі күнге дейін. Емделіп, әлі емделіп жатыр ма, әлде емделіп сауығып шыққандар бар ма? Бар, 59 адам емделіп шықты. Жақсы. Енді Сарқан ауданының тұрғындары, егер де екінші толқын басталып кетсе, енді жаздағыдай жағдай болып кеткен жағдайда, жаздағыдай дәрі іздеп сабылу деген болмай ма? Қалай, сіздер бұл жағын реттеп жатырсыздар ма? Дәрілердің бағасы қалай? Бүгінгі күнге аудан бойынша 10 дәріхана жұмыс істейді. Дәрі-дәрмек запастары бүгінгі күнге 2 айдық дәрі-дәрмек неміз бар. Қамтамасыз етілген, иә? Бүгінгі күнге ешқандай тапшылық жоқ, дәрі-дәрмек жағынан ешқандай тапшылық жоқ ауданда. Бағасын реттеп қойдыңыздар ғой, иә? Бағасы тұрақты, бағасы бақылауда. Жақсы, ендеше өкпені желдету аппараттары жөнінде айтыңызшы, сіздің ауданға қанша өкпені желдету аппараттары бөлінді? Бүгінгі күнге аудан бойынша аппараттар жеткілікті. 61 аппаратымыз бар. Сонымен қатар, қазір бір кислород станция орнатылып жатыр. Біздің ауруханымызда 78 нүкте кислородпен қамтитын точкамыз бар ауруханада. Ол жұмыстар бәрі бақылауда. Сондықтан біз бүгінгі екінші толқын құдай сақтасын, дайын бі деп ойлаймын. Жақсы. Яғни қамтамасыз етілген. Басқа да жұмыстар жүріп жатыр.
Дәрігерлердің жағдайы қалай? Олармен жұмыс қалай жүріп жатыр? Жағдай... Марапаттау жағын айтып өтсеңіз. Иә, мына ауданда дәрігерлерге жағдайын қарастырып, бәрі үш мезгіл тамақ, жатақхана, бәрі қарастырылған, бәрі дайын тұр. Бүгінгі күнге біз о жағынан дайынбыз. Жоқ, мен дәрігерлердің жағдайын сұрап жатқан жоқ. Бұл жерде қосымша марапаттау жағын айтып өтсеңіз. Дәрігерлер енді барынша күресті ғой. Қарастырған. Мына өкімет жағынан марапаттау аудан көлемінде де ол жұмыстар жүріп жатыр. Марапаттау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қазір біз аудан бойынша дәрігерлерге тұрғын үй мәселесін бәрін қарастырып жатырмыз. Ол бүгінгі күнге шешіледі. Осы жылдың аяғына дейін шешілетін жағдай. Бүгінгі төрт үй алынды дәрілерге, сонда жұмыс жалғасын тауып атыр. Жақсы. Енді жедел жәрдем мәселесі жөнінде айтып өтсеңіз, жедел жәрдем көлігі сіздердің ауданға қаншау бөлінді, және де Шалғай ауылдардан, яғни індет өршіп кеткен жағдайда ол кісілердің тұрғындарды ауданға жеткізу жағы, жедел көмек көрсету жағы қалай сіздерде? Аудан бойынша жалпы 11 санитарлық автокөлік, 4 жедел жәрдем көлігі бар. Олар карантин кезінде түскен қоңырауға бәрі кезекті үлгіріп жатыр. Сонымен қатар Сарқан қаласында 3 және 3 және округтері әрбір бізде 12 ауылдық округ бар. 12 ауылды бір-бірі науқасқан бұдарды көмек көрсету мақсатында құрамдар бір дәрігер, бір мобильдік топтар жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар бүгінгі облыс басшыларының қолдауымен бүгінгі екі жедел жәрдем көлігі алынды. Бір жылжымалы кешен бәрі, сондықтан біз облыс басшылығына көп алғысымызды білдіреміз. О жағынан көмек кеп тұр бізге. Қиындық туындамай жедел жәрдем көрсете аламыз дегіңіз келеді ғой, иә? Енді сондай ойдамыз, соған дайындалып отырмыз. Жақсы. Індет енді біздің өмірімізді өзгертті ғой, барынша бүкіл әлем бойынша кәсіп саласына белгілі бір өзгерістер еніп жатыр. Сарқан ауданындағы кәсіпкерлердің жағдайы қалай? Нендей шаралар атқарылып жатыр? Қысқарып қалған кәсіп орындар бар ма? Атап өтсеңіз. Бүгінгі күнге мына біраз кәсіпкерлер біраз енді жасыратын жоқ, біраз қиындық көрді, бірақ оларға жан-жақты көмек көрсетіліп жатыр. Бүгінгі күнге 2613 субъекттер шағын субъекттер жұмыс істеп жатыр. Жұмыс істелініп ауданда 347 сауда нысаны, қоғамдық тамақтандыру 36 нысан, халыққа қызмет көрсету 8 нысан жұмыстарын атқаруда, және бір заманауи форматтағы сауда базары бар. Карантин жағдайда енгізумен сауда нысандарын уақытша жұмыстарын тоқтату байланысты ауданда бөлшек товарға айналым төмендеу байқалды. Бірақ сонымен қатар жұмыс ұйымдастырылып, қолымыздан келгенше көмек көрсетіліп жатыр. Қандай жұмыс орын, қандай кәсіп орындар жабылды? Жұмыссыздық мәселесін қалай реттеп жатырсыздар? Қысқарып қалған жұмыстарды айтып өтсеңіз. Жұмыстық мәселесін мына биыл өкіметтің жол карта бизнесімен жұмыс істеп жатырмыз. Аудан бойынша 49 проект іске асырылды. Ол жағынан жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Бүгінгі күнге наразылық білдірген адамда жоқ, бізде бәрі жұмыспен қамтылып жұмыстарын істеп жатыр. Жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, мониторинг топ құрылған деп. Сол сіздердің ауданда қанша мониторинг топ, қанша мобильді топ құрылған? Аудан бойынша 15 мониторингіміз бар. Ол Сарқан қаласында 3 мониторинг тобы, 13 ауылдық округінде бір-бір мониторинг топ жұмыстарын атқарып жатыр. Ол жұмыстарын бүгінгі күнге дейін олар жалғастыруда.
Енді осы мониторинг топты бекер айтып тұрған жоқ, мобиль топты да жай айтып тұрған жоқ. Мына ауылдарда, шалғай ауылдарда бізде аудандар бар, шалғай ауылдар бар. Сол шалғай ауылдардың тұрғындарына осы түсіндіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Сол жөнінде айтып өтіңіз, көбінесе шалғай ауылдарда бізде енді індет жоламайды, бізде халық саны аз, тығыз орналаспаған деп жатамыз. Ол қаншалықты реттеліп жатыр жүргізіліп жұмыстары? Біз ондай ойдан аулақпыз, жұмысымызды тоқтатпай жатырмыз. Біз көбісі бүгінгі күнге жұмысымыз түсіндіру жұмыспен шұғылданып, қалай жүргізіп жатырсыздар сол түсіндіру жұмыстарын? Түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол жұмыстар ғаламтор. Ғаламтор арқылы? Ғаламтор арқылы жүргізіп жатыр. Сондықтан оған қосымша ауыл әкімдері, басқа да белсенді кісілер бәрі соған қосылып түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондықтан сондай кішкене сондай нәтижеге келіп отырмыз. Құдай сақтап, бізді кішкене жағдайымыз дұрыс деп ойлаймын. Жақсы, енді жаңа жоғарыда бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой, тамақтану орындары деп. Бұған енді тойханаларда жатады ғой. Той томалақсыз ас жиын қалай өтіп, той томалақ қалай өтіп жатыр? Айыппұл салынып жатыр ма? Өткізіп жатқандарды қалай қадағалап жатырсыздар? Жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Өкінішке орай тәртіпті бұзатын азаматтар бар. Ол кісілерге түсіндіру жұмыстары айыппұл салынды. Ол жұмыстар жалғасын тауып жатыр. Қандай жұмыстар екенін атап өте аласыз ба? Және де қандай айыппұлдар, қанша сома көлемінде айыппұлдар салынып жатыр? Қай кәсіпорындарға? Соны айтып өтіңізші нақтылап. Бізде 15 мониторинг топ жұмыс істеуде. Бүгінгі күнге 1528 жұмыс істейтін орындар тексерілді. Соның алтауына 1,083,420 теңге айыппұл салынды. Оның ішінде 3 заңды тұлға 958,000 теңге және 3 азаматтарға 125,010 теңге айыппұл салынды. Не, қандай тәртіп бұзушылықтар бұзды, соны айтыңызшы? Енді өзіңіз жаңа айтып кеттіңіз. Той томалақ? Біздің дәстүрлі құдалығымыз бар, үйлену тойымыз бар, содан кейін ас беру жұмыс, сондай мәселелер енді туындап жатыр. Айыппұлдан тыйылғандар бар ма аға? Ау. Айыппұлдан тыйылғандар бар ма? Айыппұл салдық деп жатырсыз ғой. Айыппұл салдық, бәрі түсіндіру жұмыстарын жүргізілді, бәрі түсінікпен бәрін түсініп отырмын бәрін. Айыппұлдың көмегі тиіп жатыр ғой сонда, иә, айтып бағыңыз. Енді көмегі тиіп жатқан шығар, бірақ басқаларына үлгі болады деп ойлаймыз. Жақсы, жаңа айтып жатырсыз ғой, енді жалпы түсіндіру жұмыстарын барлығына жүргізіп жатырмыз деп жатырсыз. Оның ішінде мұғалімдер де бар ғой. Мұғалім десе, бізге бірден есімізге ғаламтор мәселесі түседі. Ауылдардағы, шалғай орналасқан ауылдардағы жаңа ғаламтор мәселесі қалай, балалардың білімі қалай болып жатыр? Сол жөнінде әңгіме қозғайықшы. Енді бүгінгі күнге бізде аудан бойынша 25 орта мектеп, бір негізгі и 4 бастаушы мектеп бар. Онда бірінші және төртінші сыныпқа дейін ата-аналардың өтішімен 2330 бала оқушы, қалған 3500-і қашықтан білім алуда. Барлығын беру мекемелері санитарлық талаптарға сай. Оның бәрі біздің мониторинг топтарымыз бәрін тексеріп шықты. Және басқа да қажетті құралдармен қамтамасыз етілген. Штаттық режимде істеп жатыр. 30 мектеп бар. Оның ішінде интернет желісі қосылған 9 мектеп. Қалған 21 мектеп 4 мегабит секундына интернет жылдамдығынан төмен. Биылғы жылда министр тарапынан 8 мектепте оптика волоконы тартылу жоспарланған. Ол жұмыстар қазір жүріп жатыр. Бүгінгі жатыр. Қанша уақытта аяқтайсыздар ол жұмыстарды?
Ау. Қанша уақыт көлемінде аяқталады ол жұмыстар? Енді жылдың аяғына дейін аяқтайды деп, сондай... Жақсы, сіз мектептердегі ғаламторды айтып жатырсыз. Мен сізден Шалғай орналасқан ауылдардағы мектеп жаңа ғаламторларын жөнде сұрап жатыр едім. Ауылда оқитын онлайн қашықтан оқып жатқан оқушылар жөнде айтыңызшы. Аудан бойынша жұмыс жүріп жатыр. Мына Шалғай жатқан ауылдарда орысша айтқанда мачтовый интернет, мына KSL, Билайн арқылы ол жұмыстарды жүргізіліп жатыр. Мына жылдың аяғына дейін үш ауылға сондай мачталар орналастырады. Ол жұмыс жүріп жатыр, бәрі бақылауда. Мына жаңа штаттық режимде оқып жатқан, яғни жұмыс жасап жатқан мектептерде сақтық шаралары қалай қадағаланып жатыр? Қалай жасалған? Ол қауіпті емес пе балаларға? Оны қаншалықты қадағалап жатырсыздар? Толығымен бәрі қамтамасыз етілген, санитайзер, басқа да құралдар, бәрі құрал жабдықтар мен бәрі қамтамасыз еткен мектептер. Оның бәрін апта сайын, аптасына бірнеше рет біздің мониторинговый группаларымыз тексеріп тұрады. Оған қоса ата-аналардың несі бар, родительский комитет бәрі қоса бірге жүр. Жақсы, карантинге байланысты енді азық-түлік бағасы да шарықтап кетті ғой. Мәселен, бізде Талдықорғанда біраз азық-түлік қымбаттады деген сияқты. Сіздің аудандардағы баға қандай? Ешқандай тұрғындар шағым түсіп жатқан жоқ па? Баға тұрақты. Біз ауыл шаруашылық ауданы болғаннан кейін біраз бағамыз тұрақты. Оған қосымша облысымыздан стабилизационный фонд СПК-дан ай сайын біз көмек алып тұрамыз. Уже бағасы шектеу қойған, оның басқа азық-түлік тауарларын алып отырмыз. Сондықтан біздің ауданда баға тұрақты. Жақсы, сіздерден Сарқан ауданда сүт өндіретін өнім зауыт бар емес пе? Ол зауыттың жұмысы қалай жүріп жатыр? Сақтық шаралар қалай сақталған? Қанша адамнан жұмыс атқарады? Оның барлығын айта аласыз ба? Ауданымызда Ақбұлақ сүт деген мекемеміз бар. Жұмысын штаттық режимде істеп жатыр. Бүгінгі бір 70 адам жұмыспен қамталған. Штаттық режимде бәрі жұмысы жүріп жатыр. Бүгінгі байқасаңыздар, біздің продукция облыстың магазиндерде бәрінде бар. Сақтық шаралар сақталған ғой, иә? Продукциясы бар. Ау. Сақтық шаралар сақталған ғой? Сақтық шаралары бәрі сақталған толығымен. Мен тағы да қайталайын, біздің мониторинговый группаларымыз аптасына бір-екі рет бәрін аралап шығады. Жақсы. Арман мырза, алып қосарыңыз бар ма? Өзіңіздің тарапыңыздан нендей жағдайлар айтасыз? Тыңдап тұрмыз. Енді алып қосар нәрсе жоқ, мына біздің халыққа аудан тұрғындарына, облыс тұрғындарына бәріне айтатын, мына осындай қиын кезде мына індеттен сақтанып, ережелердің бәрін сақтау керек деп, басқа не жоқ. Сол. Арман мырза, сұхбатыңызға рахмет, жұмысыңызға береке тілейміз. Рахмет. Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгін Skype арқылы бізге байланысқа шыққан Сарқан ауданы әкімінің орынбасары Арман Мұханов болатын. Лайым, үндетсіз, бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Жүздескенше.